Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге үй жағдайында дикцияны қалай дамыту керек, осы туралы айтатын боламын. Егер де менің видеом ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал қазіргі таңда мен сіздерге тағы да демалу жаттығуын жасап көрсетемін. Бұл жаттығуды жасау үшін сіздерге еш нәрсе сатып алудың қажеті жоқ, жай ғана сіздерге кішкентай ғана парақ қажет болады. Қазір мен сіздермен бірге осы парақты алып алайын. Мінекей достар, мынандай кішкентай ғана парақты сіздер де алсаңыздар болады. Бұл парақты не істейсіздер? Бұл парақты сіздер қабырғаға осылай ұстап жабыстырып, осы қабырғадан бұл парақты түсірмей сіз үпіріп тұруыңыз керек. Яғни бірінші кезекте ерніңізбен немесе мұрныңызбен дем аласыз терең, және де демді шығару барысында осы сіздің іштегі жиналған деміңізді қағазға қарай шығарып, қағаз жоғарыдан төмен түсіп кеткенше ұстап тұруыңызға болады. Және де оны сіз яғни арнайы секундомерді, уақыт өлшейтінді қосып қойсаңыз, сіздің деміңіз қанша уақытқа дейін жетеді, осыны сіздер анықтай аласыздар. Олай болса, менімен бірге жасап көрейік. Достар, мінекей бізде қабырға тегіс болмағандықтан, яғни мына жердің обойы тегіс емес, сол себепті де кішкентай парақты ұстап тұру ол қиынға соғып жатыр. Егер де сіздерде тегіс қабырға болса, онда кішкентай парақтарды немесе кішкене кедір-бұдыр бар осындай обой сияқты қабырғалар болса үйіңізде, онда кішкене үлкендеу осындай төртбұрышты сияқты парақты алсаңыздар болады. Және де ол парақты сіздер өздеріңіздің демдеріңізді шығару барысында парақты жерге түсірмей ұстап тұруларыңыз қажет болады. Және де сіздер ең алдымен дем жаттығуын орындардан алдын өздеріңіз мұрын қуыстарыңызды тазалап аласыздар. Өйткені сіздер дем алған кезде ауа сіздің ішіңізге ешқандай кедергісіз кіру керек. Ал одан кейін барып демді шығару барысында да ауа бізде ешқандай кедергісіз ол сыртқа шығу керек. Сіз мысалға демді шығару барысында сіз тоқтап қалмауыңыз керек, оны тоқтамай жасауыңыз қажет болады. Яғни іштегі ауаның барлығын шығарғанша. Өйткені сіздер ол ауаны толықтай шығармасаңыздар, немесе шығарып бара жатып тоқтап қалатын болсаңыздар, онда біздің парағымыз жерге түсіп кетуі мүмкін. Сол үшін де ол парақты барынша жерге түсірмеуге тырысыңыздар. Достар, бүгінгі видео осымен тәмам. Егер де сіздерге видео ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.